Твиттер иесі Илон Маск алдағы апталарда әлеуметтік желіде пайда болатын ауқымды өзгерістер туралы жариялады. Ол өзінің твитінде хабарлағандай, енді хронологиялық таспамен ұсынылған Твиттер арнасы арасында свайп арқылы ауыстыру мүмкіндігі іске қосылады. Аталмыш жаңашылдық ағымдағы аптаға жоспарланған. Онымен бірге ақпан айының басында әр твиттегі таңбалар санын арттыру көзделіп отыр. Көпшілік асыға күтіп жүрген функцияның техникалық мүмкіндіктері әзірге белгісіз. Кәсіпкер пайымынша аталған жаңашылдықтарды енгізгеннен кейін Twitter қосымшасының интерфейсін зор өзгерістер күтеді. Қаңтар айының басында Жапонияның Аомори қаласында электр энергиясын өндірудің ерекше жүйесін сынау басталды. Электр энергиясы қарапайым қар мен қоршаған ауа арасындағы температура айырмашылығына байланысты өндіріледі. Бұрын Аоморидің қалалық қызметтері көшеде жиналған қарды теңізге тастайтын, ал қазір ол энергия көздерінің бір ретінде күтпеген қолданысқа ие болды. Жергілікті коммуналдық қызметтер ғалымдармен бірлесіп көшелерден жиналған қарды арнайы бассейнге тастайды. Ал екінші жағынан түтіктер ашық ауаға шығарылып, күн сәулесімен ауыстырылады. Температураның айырмашылығына байланысты түтіктер арқылы сұйықтықтың конвекциялық қозғалысы басталады. Сұйықтық өз кезегінде микротурбинаны басқарады. Температура айырмашылығы неғұрлым жоғары болса, соғұрлым көп қуат береді. Жүйенің сынақтары наурызға дейін жалғасады. Оның тиімділігі күн панельдерімен пара-пар болуы мүмкін. Ал экологиялық тазалық жел генерациясына қарағанда жоғары болмақ. DJI дрондары жаңа камерамен толықты. O3 Air Unit деп аталатын құрылға жоғары жылдамдықта жүйткейтін FPV дрондарға арналған. Камера 4K форматында секундына 60 кадр түсіруге қауқарлы. Камераның тұрақты түсіруін DJI Rock 3D технологиясы қамтамасыз етеді. Ал арнайы D-Scene Live жүйесі түспен жұмысты жақсартады. Онымен қоса камераның DJI Google's 2 сымсыз гарнитурасын жалғауға болады. Оның арқасында дронмен ұшу одан әрі ыңғайлы болмақ. Құрылғыны DJI Fly қосымшасымен байланыстыруға болады. Оның көмегімен өзге көрермендер тікелей эфирде дрон кадрларын тамашалайды. Жаңалық жақын арада ақшта $229 және Еуропада $249 евро бағасымен сатылымға шығады.